Тәуелсіздік киелі ұғым. Тәуелсіздік кез келген адамның, ұлттың, халықтың, елдің еркіндігі, өз алдына дербестігі. Тәуелсіздік еркін тыныстап, еркін күн кешіп жатқан отанымыз. Тарихтың тереңіне үңіліп, әрбір тас бетінде қалған таңбаларға қарап, бабаларымыз жасап келе жатқан дәуірлердің есебінде кеткен шайқастар, аштық, жау тылында қалған жұрттың әрбір қаны мен көз жасына қарап, тәуелсіздіктің қандай керемет ұғым екенін сезінесіз. Біз бейбіт елдің ұрпағымыз, біз еркін елдің ұландарымыз. Жазамыз. Тәуелсіздік киелі ұғым. Бірінші сөйлем Азат Жолдан. Тәуелсіздік кез келген адамның, ұлттың, халықтың, елдің еркіндігі, өз алдында дербестігі. Тексереміз. Тәуелсіздік кез келген адамның, ұлттың, халықтың, елдің еркіндігі, өз алдында дербестігі. Келесі сөйлем. Тәуелсіздік еркін тыныстап, еркін күн кешіп жатқан отанымыз. Тексереміз. Тәуелсіздік еркін тыныстап, еркін күн кешіп жатқан отанымыз. Келесі сөйлем Азат Жолдан. Тарихтың тереңіне үңіліп, әрбір тас бетінде қалған таңбаларға қарап, бабаларымыз жасап келе жатқан дәуірлердің есебінде кеткен шайқастар, аштық, жау тылында қалған жұрттың әрбір қаны мен көз жасына қарап, тәуелсіздіктің қандай керемет ұғым екенін сезінесіз. Тексереміз. Тарихтың тереңіне үңіліп, әрбір тас бетінде қалған таңбаларға қарап, бабаларымыз жасап келе жатқан дәуірлердің есебінде кеткен шайқастар, аштық, жау тылында қалған жұрттың әрбір қаны мен көз жасына қарап, тәуелсіздіктің қандай керемет ұғым екенін сезінесіз. Соңғы сөйлем. Біз бейбіт елдің ұрпағымыз, біз еркін елдің ұландарымыз. Тексереміз. Біз бейбіт елдің ұрпағымыз, біз еркін елдің ұландарымыз. Тексереміз. Тәуелсіздік киелі ұғым. Тәуелсіздік кез келген адамның, ұлттың, халықтың, елдің еркіндігі, өз алдында дербестігі. Тәуелсіздік еркін тыныстап, еркін күн кешіп жатқан отанымыз. Тарихтың тереңіне үңіліп, әрбір тас бетінде қалған таңбаларға қарап, бабаларымыз жасап келе жатқан дәуірлердің есебінде кеткен шайқастар, аштық, жау тылында қалған жұрттың әрбір қаны мен көз жасына қарап, тәуелсіздіктің қандай керемет ұғым екенін сезінесіз. Біз бейбіт елдің ұрпағымыз, біз еркін елдің ұландарымыз.